Нөмірі 75-ші мектеп гимназиясында сыбайлас жемқорлыққа жол берілмейді. Оның айқын көрінісі HR процесі арқылы жұмысқа қабылданған білікті мамандар. Бүгінде білім ұясында аталған бағдарлама аясында 7 тәжірибелі ұстаз қызмет етіп келеді. 3-90-нан бастап жоғарғы сынып оқушылары 100% штаттық режимде білім алуда. Әрине, санитарлық талаптардың сақталуы басты назарда. Әріптесім білім ұясының бүгінгі тыныс тіршілігімен танысып қайтқан болатын, бейне сюжеттен толығырақ көрейік. Бүгінде мұғалім мәртебесін көтерумен қатар педагогқа қойылар талапта қатаң. Бұл жолда HR процесс жүйесі арқылы жұмысқа тұрушының қабілетін анықтайды. Дәл осы бағдарлама аясында жұмысқа тұрған Бауыржан Әбдіжаппарұлы бүгінде сапалы білім беру жолында еңбек етіп келеді. Мен математика пән мұғалімін. Физика, математика бағытында Шымкент қаласында Назарбаев зияткерлік мектебінен HR бағдарламасы бойынша осы нөмір 75-ші гимназия мектебіне ауыстым. Бұл мектепте өзім 7 жыл алған тәжірибемді осы мектепке бөлісіп, осы мектепте біліктілігімді жетілдіріп атырым. Педагог кадрларды жұмысқа қабылдауда HR процесс жүйесі жұмыс жасап жатыр. Сол HR процесс мұғалімдерді жұмысқа қабылдау бағдарламасының арқасында биылғы жылы бізге екі бір педагог шебер, бір педагог модератор, білікті екі математика пәнінің мұғалімі жұмысқа қабылданды. Біреуі Дарын мектебінен, біреуі Назарбаев зияткерлік мектебінен келді. Және тағы да бір жоғарғы санатты тәжірибелі 20 жылдан астам тәжірибесі бар орыс тілі пәнінің мұғалімі қабылдады. Яғни бұл HR процесс бағдарламасы арқылы біздің директорлардың барлығына өзінің мектебіне өте білімді, сол мектептің әл ауқатын көтеруге, оқушылардың білім сапасын көтеруге көмектесетін ұстаздарды таңдап алу мүмкіндігі туып отыр бізде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы сана мектеп қабырғасында қалануы тиіс. Жең ұшынан жалғасқан жемқорлыққа жол беруге болмайды. Мектеп директоры Ақтолқын Оразбаеваның айтуынша, қоғамда белең алған дертті жою және алдын алу үшін тиісті жұмыстар атқарылуда. Қазіргі жас ұрпақты тәрбиелеуде, сапалы білім, саналы тәрбие беруде осы сыбайлас жемқорлықпен күресті біз бірінші орынға қойып жұмыс жасап жатырмыз. Мектебімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша әр ай сайын мұғалімдермен жиналыстар өтіп тұрады. Яғни ешқандай да сыбайлас жемқорлыққа мектепте жол жоқ. Барлық қажетті мектепке қажетті құралдар, мынау жууға арналған, тазалауға арналған заттардың барлығы мемлекеттің тарапынан беріліп отыр қазіргі таңда. Ешқандай да мұғалімдердің тарапынан, ата-аналардың тарапынан ондай заттарға ақша жинауға қатаң тыйым салынған. Және ата-аналардың арасында ата-аналарға мектептің қамқоршылық кеңесіне мен өзім директор әр 90-дан бір рет есеп беріп тұрам. Яғни мемлекеттен қандай қаражат келіп отыр, ол қаражаттың бәрі қандай жағдайда жұмсалды, қандай конкурстың негізінде өткізілді, осының нәрсенің барлығына есеп беріп отырылады. Мен толықтай сеніммен айта аламын, қазіргі таңда мектепте ешқандай ақша жиналмайды және әрбір мектепте адалдық жәшігі бар деп. Бұл мәселені егер Қазақстан Республикасы бірінші міндетке қоятын болса, алдағы жаһандағы алғашқы мемлекеттердің қатарына қосылуға бізде үлкен мүмкіндіктер бар екенін мен толықтай сеніммен айта аламын. Нөмірі 75-ші мектеп гимназиясында жалпы саны 1456 оқушы білім алуда. 128 ұстаз заман талабына сай сапалы білім беру жолында еңбек етіп келеді. Бүгінде 893 оқушы штаттық режимде білім алуға көшкен. Мектеп ұжымы онлайн оқу кезінде орын алған олқылықтардың орнын толтыру үшін барынша тырысып бағуда. Қашықтан білім беру деген тек қана мұғалімдерге ғана емес, оқушыларға да өте ауыр тиді. Әрине, бала мектепке келіп, мұғалімнен мынандай тікелей білім алып, тақтамен, бормен, интерактивті тақталармен жұмыс жасағанға жетпейді. Сондықтан мынау қашықтан білім алу барысында кейбір пәндеріміз ақсақтап қалды. Яғни ол мына математика жаратылыстану бағытындағы пәндер. Әрине, ғылым негізделген пәндерді мұғалімнің көмегінсіз бала меңгеруі өте қиын. Сондықтан мына қазіргі таңда балаларды, мынау келіп жатқан балаларымызды, кезекші сыныптарға келіп жатқан балаларымызды барынша осы білімдерін толықтырумен,
жаппай балдармен жұмыс жасап жатырмыз. Яғни тесттер алынып жатыр, балаларға жеке-жеке қосымша сабақтар қойылып, 5 бала, 4 баладан қосымша сабақтар қойылып, балаларға қолымыздан келгенше барлық көмекті беріп жатырмыз. Мектепте оқушылардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында түрлі үйірмелер жұмыс жасайды. Атап айтар болсақ, салауатты өмір салтын ұстануға қалыптастыратын спорттық үйірмелер, баланың ой өрісін дамытуға бағытталған қолөнер, шахмат үйірмелері. Ерекше тоқталып өтетіні шеберлердің өз қолымен жасаған бұйымдар. Үйірмелерде бізде бірнеше үйірме қолөнер шеберлері, шахмат үйірмесі, спорттық үйірмелер, түрлі үйірмелер жүреді. Денсаулыққа салауатты өмір салтын сақтауға байланысты би, ән жаңағы үйірмелер бар, көркем оқу үйірмелер. Соның ішінде мына үйірмелерге тоқталып кетсем, қолөнер шебер үйірмелерінде біздің өзіміздің ағайларымыз жұмыс жасайды. Қыздарымыз жаңа жүннен тоқыма жасау, киіз бас клеем на жерде көрініп тұр. Осы сияқты бірнеше жұмыстар бар. Кейін былтырғы жылда жасаған ұлы көштің жаңағы түйе несіне жібек жолына байланысты осы түйені жасап шығарды ағайларымыз. Шахмат үйірмесі бойынша бізде қазір былтырдан бер осы 2-3 жыл болды. Сол сыныптар 2-ші сыныптан бастаған. Қазіргі сыныптар 5-6-7-ші сыныпқа шейін балалар қатысып жатыр. Шахматымыз жылдан жылға көркейіп, оқушылардың қатысу несі қызығушылығы да көбейіп жатыр. Биылғы жылда қаладан жаңа жүлделі орындар алып келді оқушыларымыз. 20 жылдық тарихы бар білім ұясы үздіктерді тәрбиелеуде үлкен үлес қосып келеді. Мектептің мақтанышына айналған Айкөркем Сәбетова республикалық байқауда бас жүлдені иеленген. Мектеп оқушылары қалалық, республикалық байқауларда кіл мықтылардың қатарынан көрініп жүр. Бұдан өзге алтын белгі иегерлері мен үздік аттестат алған оқушылардың да қатары көп. Мектепке, яғни штаттық режимге 3-ші 90-дан бастап оқығаныма өте қуаныштымын. Яғни мұғалімдердің бізге беріп жатқан біліміне көңіліміз толады. Яғни осы жаққа келіп, мектепте оқығанымызға, дайындалып жатқанымызға өте қуаныштымын. Штаттық режимде мұғалімдердің бізге түсіндірілгені өте ұнайды, себебі онлайн оқыған кезге қарағанда офлайн оқыған дұрыс тиімдірек деп ойлаймын. Білім берумен қатар санитарлық талаптардың сақталуы да қатаң бақылауда. Кіреберіс есіктен тепловизордың көмегімен оқушылардың дене қызуы жіті тексеріледі. Сабақ уақытында ара қашықтық сақталып, залалсыздандыру құралдарының болуы да басты назарда. Арел Мәрпай, Аблайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.